Ал ревюнюс керсінше өркендей бермек. Бұл маусым тың жаңалықтар кезеңі. Мәселен, мен бүгін ревю жүргізушілермен ұйымдастырылған арнайы фотосессияға қатысып, жаңа әріптесімен тілдесіп қайттым. Ревенюс жаңа серпінмен, кең тыныспен жаңаша бағытта жұмысқа кіріспек. Бүгінгі жүргізушілермен өткізілген фотосессия соның бір айғағы. Тележүргізушілердің әрқайсысы әртүрлі. Олардың барлығы бір команда болып көрінгенімен, әрқайсысы жеке бір тұлға. Маған бүгін жұмыс өте қатты ұнады. Ұйымдастырылып отырған фотосессиядан өзге Ревенюстің әзірлеген тағы бір тосын сыйы бар. Біз жүргізушілермен бірге жаңа фотосессия жасадық. Енді біздің қатарымызға тағы бір сұлу бойжеткен қосылады қатарымызға. Оның есімін мен айта алмаймын. Уақыт келген кезде көрермендердің өздері білетін болады. Алайда оның танымал өнер жұлдызы қатарынан болатынына уәде береміз. Сондай-ақ ревю бұдан былай жаңа студияда өз жұмысын жалғастырмақ. Жаңа студия тың жаңалықтар қос жүргізуші тек қана эксклюзив. Негізі ақпаратты көрменге жеткізу тәсілді өзгерді. Сол себептен ынтықарнасын қосып, ревю бағдарламасын көріңіздер, қызықтың бәрі алда.